Сәлем, достар! Біз бүгін лагманның чистасын елетін боламыз. Ол үшін онға бір жұмыртқа салып, жылы суға дәміне қарай тұз салып, осылай аз-аздан құйып тұру арқылы чиста елетін боламыз. Чистамыз қатты немесе жұмсақ болмауы керек. Бетін ие қанғанша нанның 1-2 сағатқа пакет кигізіп жауып қоятын боламыз. Кейіннен бір ие қанғаннан кейін бетіне май жағып алып, осылайынан нанды жаятын боламыз. Кейіннен видеода көріп тұрғандарыңыздай бөлетін боламыз. Кейін осылайынан лагманның тестасын бетіне май жағып, пакет кигізіп, қойып қоятын боламыз. Жарты сағаттан кейін осылайынан созамыз лагманды. Кейін қайнап тұрған суға осылайынан пісіріп алатын боламыз. Бетін жауып, су қайнайын деген кезде лагманның тестасын алып, суық суға салып алатын боламыз. Кейіннен подливна етімізді әбден қуырып алатын боламыз. Қызарғанша соевый соус құйып, үлкен қаспен 2 қасықтай. Кейіннен пияз салатын боламыз. Артынан редькамызды салатын боламыз. Артынан картошка, осылайынан томат. Бисайымызды салатын боламыз. Артынан ашты бұрыш, тәтті бұрышты салып, әбден қуырып, суын құятын боламыз.
Солай біздің лагманымыз дайын болады, қыздар. Ас болсын.